Қаяқтан тауып алдың арақты? Бір көтеріп өткізейін демейсің, ә? Жұрттан қарашы, жігіттер бәрі көтеріп өткізіп жатыр ғой. Қумашы, салмағыңа қарасай. Жазуы көп екен да. Ана бұрынғы адамдар жазып кеткен ғой, иә, сонда, иә. Қумашы, пышылдақ краска ғой. Ага. Кет, балық ұста, кет. Мощный балық тастап беремін. Қарның ашты деп жатыр ғой. Мен бір қолымнан ұстап бір тауға шығарайын демейсің, иә? Секіремін, маған бәрібір деймін. Секірсейші. Өлі, мынаған похуй ғой. Бір дөңгелек онда іш басып кетті ғой. Е, судың дәмі қандай екен? Ащы ма бірдеңе, шамалы тұзы бар ма бірдеңе болып тұр ғой. Е, кетсеңдерші. Қойшы, қойшы, мен Барсай. Айуан, айуан. Болсын. Иығына қарашы, бер жаққа қарай. Ойбай, жүрегім, жүрегім, ойбай. Бір шашлик беріңізші, шыдай алмай баратырмын. Саламатсыздар ма? Аздыратын не бар ма? Велосипед сияқты. Иә, иә, осы ғой. Жан, суретке түсірші. Тұр. Түсе бер. Кән, көрсетші кән. Немене бәле мынау? Дұрыстап түсірсей, нормально түскенсің ғой. Түсір деймін саған. Тұршы бар. Сен немене бәле қылып жатсың? Өзің түсе алмай жатсың ғой. Все, болды енді, осы нормально. Е, сен немене бәлесің? Қалай ғана суретке түсіресің? Е, сұлу красавица, суретке түсіп жатыр ғой барынша. Е, өзіңді урод болсаң қайтемін енді? Е, сен немене айқайлап жатсың жұрттардың көзінше? Бер болмаса түсіретін адамға. Давай, соңғы рет болсын. Өзіңді дұрыстап тұрсай енді, әдемі қыз ұқсап. Кән, көрсетші. Не мынау өйстіп суретке түсіре ма? Түсірсей дұрыстап. Е, сай шығарып жібердің сен, бар қойшы. Не болып жатыр өзі мына жерде? Мына жүгіретінен құлап қалды. Ол түсінікті, суретке түсіруіміз керек онда делоға. Сіз мені суретке түсіріп алдыңыз ба? Иә. Кән, маған бір көрсетіңізші, былай көрейінші. Міне көріңіз. Немене бәле, басынан түсіріңіз. Қумаш, мен бұл делоға ілетін сурет қой. Түсір дедім ба? Түсір деймін саған, аямаймын қазір тұратын болсам, е. Қалай соны аямаймын, мен саған айттым ғой, бұл делоға ілетін сурет деп. Ұр давай. Саламатсыздар ма? Бассейн істеп тұр ма? Саламатсыз ба? Иә, иә, істеп тұр. 1,5 теңге. Ой, 1,5 теңге деген несі, ағай? За твою красоту деп кіргізіп жібере салу деген жоқ па? Қумаңызшы, менде көк тиын жоқ қалтамда. Қумаш, қандай красота, бар ана жаққа бар, ақшаң бар кезде келесің ғой. Қандай қатыгез адамсыз? Сіздің де мен сияқты қарындас әпкелеріңіз бар шығар. Құдай сақтасын сен сияқты әпке қарындастан. Ойбай, құры бар демал. Кіргізе салсаңызшы, бәрі түсіп жатыр ғой. Кіргізбейсіз ғой, ә? Сен жай айтқан сөзге түсінбейді екенсің вообще бар ғой, иә? По-любому кіремін ғой, көресің ғой. Жан, шампунь әкеліп берші, мынаны қарашы, қамапты ішінде ақпайды, мынаны қарашы. Басым жуайшы деп едім, шашым май-май болып кетті. Берші, кеше ғана айбек тола қойшы, мынаны бар қойшы дейді. Тола дейсің ба? Қарсы вообще ағып бара жатыр ғой. Серьезно айтып тұрсың ба? А, көрсе мүмкін бір жер. Дұрыстап қарашы, не ондай екен. Білмей тұрмын ғой, не ағып бара жатқанын, сұрап өтіп кеткен ба? Или тақылдату керек па? Ақпай жатыр ма әлі? Көрші, көрші, ойланшы, ойланшы, қандай варианттар бар тағы да. Не үшін ойлануым керек мен, не? Байға ойлану үшін тидім ба не? Айтса дейсіз бұндай емей. Мүмкін қаттырақ қысу керек шығар. Ой, есім, ой, мына жерін кесу керек екен ғой. Ақыл қайда жатыр, иә? Кәс. Көрдің бе? Әне, кімнің қатыны ақылды? Все, болды, проблема шешілді. Ойбай, мен тупой дейтінің. Міне мен тупоймын ба? Ақылды сымақ. Берші әкем. Қазір саған фокус көрсетем, көзің бақырайып қалмасын, мақұл ма? Еще осы жерден міне ағады, көрдің ба? Сосын бүйтесің да, бүкіл жауып қоясың. Өлі. Негізі мен де білгем, просто есімнен шығып кеткен ғой. Уайымдаймын да әр нәрсені бір. Уф, бұндай ситуацияда үндемей жата беру керек тек. Тұр төсектен, тұр. Мен постельдерді жуым керек. Дәл осы мен жатқанымды жуу керек пе екен? Не жоқ десе, әйтеуір жатсымайсың ғой өмір үйде. Ұрсаң ғой, бүйтіп басынан. Әкел кружканы. Жуым керек кружканы. Оның несін жуасың, тап-таза емес па? Су ішіп отырып қой. Атсаң ғой, пақ, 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 пақ. Ұрсаң. Мына жерлердің несін, тағы терезеден алысу керек негізі ше. Айбай, иығым, айбай. Басымның сол жағы, көзім қарайып бара жатыр. Өлім. Уф, бопты, тұр, жүр, кеттік, әперейін сол кешегі көйлегіңді. Қояр емессің ғой, жүрші, тұр. Шынымен ба? Не істеп отырсың, Майра? Кішкене скрипка тартқым келіп отыр. Мә, кім мынау? Бәлесіңдер, қаяқтан тауып аласыңдар осындайларды? Джибі бар астында. Е. Качок. Представляешь, бүгін мені встречаға шақырды. Қойшы. Қанағат деген кафеге шақырды. Мә, мен де барайыншы қасыңа. Постоянно. Барайыншы, мен өткендегідей ішіп құсып Майра? Лақпаймын, бір шетте отырамын, құртымды жеп отырамын өзім. Болды, жүре берші, болды, кеттік. Е? Таныс қой, подружка Майра. Мықты екен. Майра, не істеп кеттің жағаласып барсайын? Алло, Макос. Мына Наурыздың жанында Қанағат деген жер бар ғой, сол жерде шашлык, пицца, мицца бәрін заказ беріп қойдым, өткенде төлеймін деп едім ғой, бір кесе. Давай. Майра! Так, бала, мен қазір кетіп бара жатырмын жұмыстармен ше бір жерге. Азында папаң өзі оятады сабаққа, мақма. Жарайды, мама, болды, барып келе беріңіз. Әй, бала, тұр, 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 сабағыңа бар. Папа, қойшы, бармай ақ қойшы. Ту, бір сабаққа бармаймын, қойшы. Е, бармасаң, бармай ақ қойшы, құрсыншы сабағың. Қандай күшсіз қойсын ше. Рахмет, ұйықтай беремін онда. Бармасаң, бармай ақ қой, тұр, хотя бы шай пайың ішіп ал, жүр, шай ішіп жатырмын мен, жүр. Жоқ, папа, жемеймін, жемейміз, маған батпайды азан мен маған ештеңе. Мен просто чипсы мен пиво әкеліп қойғанмын ғой. Серьезно айтып тұрсыз ба? Ей, серьезно айтып тұрмын мен саған, барып көрсей барып. Мүмкін емес жағдай ғой мынау. Мә, папа, жігітсіз ғой. Нормально, нормально, балам. Сізде әке, менде ғана бар қойшы. Жеп ішіп болсаң сабағыңа барып келе салшы, ертең шешең біліп қойсашы, екеумізге де хана болды. Болды ғой, батя, бір ауыз сөзің мөлдіреген көзің ғой. Кеттім, папа, онда. Жаяу бармақшысың ба, не, мен машинамның кілтін ала сал, машина барып қайтса бар. Шынымен ба, папа? Неменеге бадыра жүрсің, құрсай бар сабағыңа, будильник естімейсің ба? Тұр бар, құры. Тұр деймін, неғып жатсың? Футболдағы қызықтар. Е, мынау вратарь емес, басынан тебеміз. Ауыстық, қазір ғана ауыстық. Ой, ой, болмайды мына. Жеге, педальти, давайте. Қаш, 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 өзім тұрамын. Өзім тұрамын, өзім тұрамын. Екеуің бірге боласыңдар. Е, біз туысқанбыз ғой, үйге үй болмайды ғой. Е, доп шығып кетті. Ей, аш воротаны, тұрма, ойнамаймыз, ойнамаймыз. Доп шықты мына жерде, болмайды ғой. Бля, маған отырмашы допқа, желін шығарасың. Өзім санап беремін. Я туалетке сондай шакпен барасың ба? Е, ай, мынау енді екі голға саналады ғой. Тұр, тұр, наоборот, жатсаң ауыра береді. Тұршы, родной, тұршы, отырып тұршы, отырып тұршы, отырып тұршы. Е, әдейі емес, кешір, байқамай. Өзің ғой бұтыңды ашып жүгіре бересің.